Шығыс Қазақстан облысының тумасы, Қазақстан Республикасының халық әртісі, театр актері Бекен Имаханов 85 жаста. Театр тарланы өмірінің 62 жылын актерлік қызметке арнаған. Мерейтойға орай Абай театрында актердің шығармашылық кеші ұйымдастырылды. Бекен Имаханов Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданында дүниеге келген. Қазақ ұлттық консерваториясының актерлік факультетінде білім алған ол 1959 жылдан бері Абай атындағы музыкалық драма театрында еңбек етіп келеді. Шығармашылық жолында Қодар, Шкарім, Абай, Бекежан, Баужан момушылы, Құманғазыз сияқты тұлғалардың рөлдерін сомдаған. Актер биыл мерейлі 85 жасқа толып отыр. Өнер жолы деген осы, мінекей 80-нің бесеуіне келіп, қазір мінекей бүкіл Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласы болып мінекей соның тойын тойлағалы жатыр. Рахмет айтам. Театрымыз осы қара шаңырақ Абай атындағы театр. Мен міне 62 жыл осы театрда қызмет істеп келе жатқаныма, 62 жыл дегенде өмір. Шығармашылық кешке Семей қаласы әкімінің орынбасары Айдар Садырбаев, Жарма ауданы мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің жетекшісі Маржан Асанова, актердің әріптестері мен замандастары қатысты. Кеш барысында театр тарланының әр жылдары сомдаған рөлдері, мұрағаттық бейнежазбалары мен фотосуреттері көпшілік назарына ұсынылды. Бекен Имаханов сондай-ақ бірнеше өлеңге ән жазған сазгер. Оның бірі Абайдың сөзіне жазылған «Өлсем орным қара жер, сыз болмайма» әні. Актердің әріптестері мен замандастары оның жас кезінен өте еңбекқор, өзіне талапшыл болғанын айтады. Тіпті қазірдің өзінде театр сахнасында өнер көрсетіп жүр. 62 жылдың ішінде қаншама рөлдер сомдап көрсетіп жүр. Бүгінгі таңның өзінде ол спектакльді ойнайды. Көп емес, соның өзінде де Абай жаңағы сотандан соңғы үйленуі деген сахнаның қасиетті сахна дейтін сол сахнаға келгенде ол кісілерді ерекшеленіп жаңағы ауырған сырқағын бәрін мұтып, халық үшін еңбек ететін адамдар, өнер адамдары. Сахна тарландары деп айтсақ артық емес. Расында қазір бізде қаншама жастарды алып жатырмыз, шәкірттер, солардың барлығы осы кісілерге қарап, үйреніп, тәлім-тәрбие алып жатыр. Бекен Имаханов 1969 жылы Қазақ ссрінің еңбек сіңірген әртісі, 1981 жылы Қазақстанның халық әртісі құрметті атағын иеленген. Қазіргі кезде Семей қаласының және Абай ауданының құрметті азаматы. Театр саңлағының өмір жолы жастарға үлгі, ұрпаққа өнеге болмақ. Аяулым Бақытқызы, Әділжан Бесенгазинов, Семей телеарнасы.